Ал Германияда 65-ші халықаралық Берлин кинофестивалінің жеңімпаздары белгілі болды. Берлинале байқауының бас жүлдесі алтын және күміс аю 20 шақты әлемдік кинотуындының қайсына бұйырды. Әділ қазылар шешімімен көрермендердің ойы бір арнада тоғысты ма? Осы сұрақтарға тілшіміз жауап іздеп көрді. Әлемнің кино майталмандары мен сыншылары Берлинале Палас сарайына жиналды. Барлығын 65-ші кинофестиваль қорытындысымен алтын аю кімге бұйыратындығы қызықтырды. Тіпті киносүйер қауым Берлинале нәтижесін білу үшін ауа райының салқындығына қарамастан түнге дейін далада жүрді. Біз жұмыстан шыға сала Берлинале келдік. Өз басым Теренс Маликтің фильмінің жанкүйерімін. Менің бұл кинофестивальға алғаш келуім. Әлемнің таңдаулы туындылары сынға түсіп жатқанын білем. Бірақ Натали Портманға бүйрегім бұрады. Өйткені оның үздік актриса атанғанын қалаймын. Автордың өзінде көзқарасын анықтау сан түрлі сюжеттердің үйлесімділігі, актерлік құрамның дұрыс таңдалуын сарапқа салған қазылар тобына үздіктерді анықтау үшін 10 күн берілді. Біріншіден байқауға мықты шығармалар жиналды. Фестиваль өзін-өзін танытуға және шығармашылығыңды паш етуге үлкен мүмкіндік береді. Екіншіден өзім де көптеген фестивальдарға қатыстым. Ал қазір қазылар алқасында отырмын. Сондықтан болар аздап толқу бар. Жаһандық киноламанның бас бәйгесін қолға ұстау талайлардың арманы екені рас. Әлемдік түсірілім топтары ұсынған таңдаулы туындылар арасынан алтын аю сыйлығы Джафар Панахиге бұйырды. Такси фильмін түсірген ирандық режиссер бұған дейін күміс аюды олжалаған болатын, бірақ жеңімпаз марапаттар рәсіміне келе алмай жүлдені туыс алды. Румын және поляк режиссерлары күміс аю сыйлығына ие болды. Ал чилилік Патрисио Гусман үздік сценарий үшін марапатталды. Эндрю Хейеннің 45 жыл фильмінде ойнаған Том Куртене мен Шарлотта Рэмплинг үздік актер және актриса атанды. Мен еңбегімнің бағаланғанына қуаныштымын. Бұл жүлде мен үшін ғана емес, бүкіл поляк мәдениеті үшін маңызды. Джафар Панахидің жеңісі өте орынды шешім деп санаймын. Оның шығармашылығын жоғары құрметтеймін. Берлинале байқауында ресейлік режиссер кіші Алексей Германның да еңбегі еленді. Ол үздік телеоператорлық түсірілім номинациясы бойынша марапатталды. Дәл осы жүлде осыдан 2 жыл бұрын қазақстандық режиссер Емир Байгазинге бұйырған болатын. Оның үйлесім сабақтар картинасы күміс аю сыйлығына лайық деп танылған. Алайда бұл жылғы кинофестивальде қазақстандық туындылар ұсынылмады. Елдар Бақпаев, Қамбар Бекенов, Шолпан Найманбаева, Милослав Лавриновский, Берлин, Германия.